Бейімбет Майлин. Шұғаның белгісі. Біз елден шыққанда күнде сәскелікке жақындап еді. Ұшпалы сұр бұлттар көшкен керуен сықылды. Тіркесіп, оңтүстікке қарай жылжып ұшып, күннің көзі біртіндеп ашыққа шығып, жылы шырай нұрын шаша бастады. Әйткенмен солдан соққан салқын жел өзінің өткірлігімен жұқа киімнен ызғарын өткізіп тоңдырып, сентябрь айының жеткендігін жолаушыға еріксіз ойлатарлық еді. Біз екеу едік. Менің астымда жортақылау тапал торы ат, жүргіштеу. Ер тоқымым ескілеу, байлардың малға мінетін ер тоқыма. Үстімде қонған үйімнен сұрап киген шидем күпі. Қолтығымдағы жыртығынан жел өтіп, мазамды алыңқырап келеді. Жолдасым 30-40-тардың шамасындағы жер ортасы адам. Сиректеу сақал, мұрты бар. Қарап жор, күлімсіреп, дөңгеленіп тұрған қара көзді. Пішініне қарағанда бір түрлі сөйлемпаз адам секілді. Астында қойшылар мінген қара кербесті үсті-үстіне ұрып отырмаса, кейін қалып қала берді. Жел артымыздан еді. Ауылдан 10-15 шақырым шықтық. Жаздай жайлап елдің шаңын шығарып тастаған жайлауын қақ жарып, құбылаға бет алып келе жатырмыз. Жанды қарға жоқ. Бірен-саран шалшық сулардың басында ұйлығып отырған топ-топ қаздарды көресің. Елдің жұртында жер ошақтың араларындағы сүйек саяқтарды, елдің сыртындағы ескі апандардың маңайына тасталған бірен-саран өлімтікке 10-15 жиналып, қарақұс, қарға, өгіз шағалар той-тойлап жатыр. Жүрген сайын жер өнбегендей, сол ұшы қиыры жоқ елдің жайлауы бітпейтіндей көрінді. Бір белеске шықсаң, алдыңда екінші белес. Мен шықтым. Манағыда емес, атқа жортқан соң денем жылынып, ептеп маңдайымнан тер де шығайын деді. Жолдасымның басында желпен. Елден шығарда бауын мықтап байлап алған. Шабан қаракер үсті-үстіне ұрғызған соң, о да, бусанайын деді білем. Желпенін шешіп алып, беліне байлады. Милығына түскен бөркін жоғарырақ көтеріп қойып, қаракерді бір тебініп шаужайлап жіберіп, маған қатарласып, «Тым бері бұрыла бермеңіз, күнбатысқа таман жүрейік», деді. «Сіз кейін қалған соң, мен алдыңызды ұрақта беремін». Жамандатқыр мынау бір ит екен, тіпті жүрмейді деп, қамшымен салп-салп жіберді. Менімен қатарласып алған соң, қарагердегі ашуы біткен тәрізденіп, азырақ жадыраңқырап маған қарады. «Мынау алдымыздағы үлкен көл қамсақты ғой. Осының сол жағын ала жүріп, ана шаңырғай көрінген обаның белесіне тура ассақ, алдымыздан бір кішкене сүрлеу келеді. Сол сүрлеумен барып, шұғаның белгісінен қара жолды қиып аламыз», деді. Әңгіме азырақ ой бөлейін деді. Аттың жортысына шайқалып ауырып келе жатқан іште ұмытылғандай болды. Жол қысқарту үшін жолдасыммен сөйлесуді мен өзім де тілеп келе жатыр едім. Бірақ бұрын сырлас адамым болмаған соң, әңгімеге қандай жайының барын анық біле алмай сөз ашпап едім. Және менің бір әдетім, жолда келе жатқанда өзім сөйлегеннен де біреуді сөйлетіп тыңдауды артық көруші едім. Жолдасым жол әңгімесін бітірсе, тағы да бар деген кісі тәрізді сөз сөйлеуге ыңғайланып тұрды. Мен әңгімені неден бастарымды білмедім. Жол жайын айтып өткен. Шұғаның белгісі дегені бар еді. Одан пәлендей сөз туады деп дәмеленбесем де, бастауға себеп болсын деп ойлап, «Шұғаның белгісі дегеніңіз не нәрсе, тау ма?» дедім. «Жоқ, әшейін бір обашық», деді. Кейін қалып бара жатқан соң тағы тебініп қатарласып, «Шұғаның белгісін сіз білмейтін шығарсыз ау», деді. Мен қайдан білейін, бұл жаққа бірінші келуім, дедім. «Білмессіз, сіздер жассыздар ғой», деді. Маған қарағанда өзі недәуір көпті көрген үлкен адам болып көтеріліп қойды. «Сіз білмейтін шығарсыз, жассыз ғой. Уақытында Шұғаның әңгімесін
бұл өлкенің баласына шейін біліп болып еді. Ой шіркін, өзі де Шұға десе Шұға еді-ау деді. Жолдасымның бұл сөзінен мен Шұғаға ынтықтым. Анығын сұрап білгім келді. Шұғаның әңгімесін айтсаңыз қайтеді, жол қысқарсын дедім. Айтайын, деді. Қарагерді тағы тебініп қатарласты. Жалпылдап шайылып келе жатқан етегін жинап тақымына басып, ерніндегі насыбайын тастап, бір-екі түкірініп алып, ыңғайланып, бұл қызық әңгіме тыңдаңыз деді. Сөзді бастап та жіберді.